Баршаңызға сәлем, ассалаумағалейкум. Супербол жобасы Қырғызстан елі Бішкек қаласына келіп қалдық. 2 миллионға жуық тұрғыны бар Бішкек қаласында супербол жұмысы өз жұмысын бастайды. Бір туған футболшыларымызға сәттілік. Құрметті көрермен, бүгін біздің скауттардың жұмысы оңай болады деп ойламаймыз. Себебі біз скауттарға кішігірім бапкерлерімізге пранк жасаймыз. Бұл пранк жасауға бізге көмектесетін досымыз, осы Қырғызстан елінің белді азаматы, футболшысы, КВН-шігі, біздің досымыз, жұлдызды қонақ Азамат Уланов. Салам алейкум, Аза. Алейкум Как ты, брат? Жақсы, Құдай шүкір өзіңіз. Қош келдің. Рахмат. Осы жерде сөйлесіп тұра береміз бе? Ортаға қарап. Жарайды. Жоқ, бір орта отырған жақсы болшы да. Аза, қалайсың? Жақсы, Құдай шүкір. Рахмат. Супербол кеп қалдық сендерге Қырғызстанға. Жақсы. Қош келіңіздер. Бұйырса, барыз күткенбіз. Сон супербол Бішкекке келіп, біздің жақсы таланттарды алып кеткен келдіңер. Бірақ мен де жаш кезім ұшы. Мен жаш болғанда келсеңдер жақсы болмақта, мен де қашқанғач. Қаншадасың сен? 36-ға шығып қалдық қой. Машалла. 24-те. Бүгін Азамен біз бапкерлер, скауттарға пранк жасаймыз. Сен футбол ойнадың ғой негізі? МФЛ ойнайыз. Медиа лигада ойнайды. Негіз футбол жақсы ойнайды. Қазір біздің бапкерлердің, скауттарын Аза максимально 115. Регистрация өтіп қойдық қой. 115 келсан. Біздің скауттарға тиешелі. Брат, максимально андай. Юмор, нерв полный, короче. Мен үшін скандал болса, яқтың кешіргілі. Жестко нервтеріне дейін. Жақсы. Мақыл, дайырбыз біз. Бүгін жұлдызды қонақ Азамат Уланов. Come on together. Бұл жобаға 17 мен 23 жас аралығындағы кез келген футболға құлшынысы бар жандар қатыса алады. Ең бастысы талпыныс болса болғаны. Жалпы ережені түсіндіріп өтейін. Ең бірінші тіркелу. Ол жерде әр ойыншыға жеке нөмір беріліп, сол нөмір бойынша топқа бөлінеді. Бірінші турда скауттар үлкен алаңды 4-ке бөледі. Қатысушыларды әр алаңда футбол ойнатып, олардың икеміне мән беріп, сынап, бақылап, өздеріне ұнаған ойыншының нөмірін белгілеп алады. Осылай бірінші турда аяқтап скауттар өзара ақылдасып, екінші турға кімдер өтетінін шешетін болады. Сондықтан осы жерде өзіңді көрсетіп қалу керек. Дәл қазір Дордой стадиондамыз, қатысушылар тіркелуден өтіп жатыр. Таңғы сағат 8 Бішкек қаласы супербол жобасының 3-ші маусымына қырғыз бауырларымыз тіркелуден өтіп жатыр. Салам алейкум. Алейкум салам. Как тебя зовут? Олег. Олег, очень приятного аппетита, Адлет. Ага. Олег, с какого города приехал? Город Кант. За какую команду болеешь в Кыргызстане? В Кыргызстане? Да. Абдушата. Абушата? Это с какого города? Абушата, футбол клуб. С Канта. С Канта? Да. Олег, а почему именно защитник? В подкате людей сносить нравится. Да? Может, Альмире подкат делаешь? Как-нибудь обязательно. Как-нибудь, да? Ну, Альмиру ты знаешь же, да? Нет, без разницы. Без разницы? Мне без разницы. Сколько Мне без килограмм? разницы. Мне без разницы. С нами был 17. Олег. Мне без разницы. Вес какой? 17. Дәл қазір бір туғандармен сұхбат аламын. Тілдеріміз өте қатты ұқсас негізі. Қазір мен өзім тілінде сөйлеймін. Көрейік, мен түсінем екен. Кеттік. Қалың қалай? Жақсы. Жақсы. Атың кім? Барсбек. Тіліміз ұқсас екен, иә? Біздің тіліміз ұқсас екен. Қазақ пен қырғыз. Бішкекті 3 сөзбен айтшы. Жері қос, Нью-Йорк тойда қалдық. Нью-Йорк? Ой, сосын, еще таулар әдемі, иә? Сен үшін ең әдемі 3 гол. Дальныйдан жағап, дальный гол. Сен точно футбол ойнайсың ба өзі? О. Значит, дальныйдан стрелять еткен ұнайды, иә? Супербол жайлы қайдан естідің? Инстаграмнан? Мені көрдің бе ол жақта? Да, көрдім. Қалай, нормально ма? Әдемі. Лайк бастың ба? Да. Инстаграмда әдемі, живой әдемі ма? Конечно, живой. Рахмет, көп. Так, Бішкекті 3 сөзбен сипаттап берші. Бишкек — это мой любимый город. Это Бишкек, конечно, Нью-Йоркқа теңеймін. Қанседі. Таулар керемет,
Барселона академиясы Бишкекте ашылды, иә? Сол жайлы не айтасың? Эң биринчиден ачылган аябай жакшы болду. Эмне себептен буюрса, могу Кыргызстан аймагында өтө күчтүү таланттуу игроктор көп. Ошол ачылган жакшы болду. Ачылган чоң рахмат этебиз. Кыргыздың кандай бір күчтүү өлеңин билесиң? Нет, конечно, Нурбек Атабековдун ырлары адеми өтөт бул Кыргызстанда. Хит кой баары. Сенсиң жаным, менин өмүрлүк жарым. Жашоонун кызыгы жок бул дүйнөдө. Исмиң ким? Улукман. Улукман? Барлықтарың Улукбек, Улукман аттарың бірдей. Неге? Улукман ападайды. Улукман не? Улукман ападай. Улукман ападай? Көбүнчөсү мана апа дейт да. Ничего не понимаю вообще. Улукман апаның бір өлеңін айтшы. Рымба. Ырын. Рядом со мной всегда мои кыргызы. Мы начинали с самого низу. Құрметті көрермендер, біздің пранкымыз басталғалы жатыр. Қырғызстан елінің танымал блогері, белді өнерпазы, КВНщик Азамат Уланов біздің досымыз. Мінекей байқасаңыздар, қатысушылармен бірге тұр. Қазір біздің скаут бапкерлерімізді әптен мазасын алады кәдімгідей. Қызық енді басталды. Экраннан алыстамаңыздар. Супербол, Қырғызстан, Бишкек, Азамат Уланов, Бисариф Әділет. Смотрите, играете 4 игры. 4 игры по 7 минут. На каждом поле. Лучшие из лучших вас перейдут на большое поле и сыграем... Прикольно, Майк. И сыграем уже на большое поле. Здесь больше смотрят на ваше мышление, как вы открываетесь, как пас даете. Не сколько вы голов там забьете. Больше смотрят на голову. На скорость. Как принимаете решения в маленьком пространстве. Вот. И самое главное, ребят, получайте удовольствие. Получите эти 30 минут, покайфуйте, просто получите удовольствие. У нас здесь 10 скаутов. Мы обязательно поставим оценки и выберем из вас лучших. Так что желаю вам удачи. Спасибо, ребят. Все, приготовились! Даниал, форманы қайдан алдың? Подарок ғой. Подарок кім берді? Досым берген. Сен сонда қай жақтан келдің? Шымкенттен келдік біз. Шымкенттен неге? Барамыз ғой біз. Жоқ, бізге осы жақ ыңғайлы болды. Неге ыңғайлы осы жақ? Шымкентте бізде шанс жоқ қой, адам көп. Сен мына жақтан өте алмай қалса Шымкентке қатысасың? Ондай жоқ, біз де өтеміз біз. Өтесіңдер ме? Өтпей қалсаң шашыңды алып тастайсың ба? Алып тастаймын. Кәдімгі қолыңды бер. Анау женский сияқты ол. Негізі сборная Қазақстан Карина деген әпшем берген. Әпшең берді Әпшемдер ма? аман болсын. Қаншадасың? 18-де. Мектеп оқимыз. Мектеп оқисың ба? 2 күннен кейін әнті бізде. Сен неғып жүрсің енді? Ойнап қалайық та жас кезде. Қайда тапсыратын ой бар? Астана прокуратура. Казгию. Сәл коррупция көп та бізде Шымкентте. Бір жақты қылу керек. Ондай нәрсені айтпа. Шындық айтып кетті ғой. Шындық айтып кетті. Нема? Бішкек қалай екен жалпы? Қай жерде жатсыңдар? Не жеп жатсыңдар? Бишкек болғанда бізде қонатын жер жоқ. Финалға өтіп кетсек ертең қонатын жер табу керек болып тұр ғой сол. Мен қасымда орын бар негізі. Ниетіңізге рахмет. Рахмет. Жата береміз бізде. Жата бересің ба? Все, смело деп тұр ғой. Шымкентский вариант көп қой бізде. Қай қаладан келдің? Бишкектен. Бишкектен? Мадридтен емес па не? Сантьяго Бернабеу. Сантьяго Бернабеуден жақсы. Қандай командаға жанкүйерсің Қырғызстанда? Абдышата. Абдышата. Европада қандай командаға жанкүйерсің? Реал Мадрид қой, Реал Мадрид, Хала Мадрид. Абдышатаның основасында ойнағың келе ма, әлде Реал Мадридтің заменасында отырғың келе ма? Абдышатада ойнағым келеді ғой, Қырғызстанның. Қойшы, родной. Дәл қазір саған Анчелотти звондаса, ойлашы. Ей, Абдышатада основада не қыласың? Заменада тұрам десе жүгіресің ғой. Бармайсың ба? Барбаймын. Бармайсың, е? Қырғызстан үшін. Сен ше, брат? Мен барам. Барасың, е? Не қылам өтірік алдап деші? Бақырт танисың ба? Жоқ. Қалай Бақырт танымайсың? Танимыз, вообще. Апрельская зим дейтін, е? Екеуің доссыңдар ма негізі? Или жай Реал Мадридтің формасын киген бір-біріңді көріп, ей! Бір-бірін танып отырсыңдар ма? Байкем отынайыз. Екеуің байкесіңдер ма?
Предлагаю, отскакивай. Разговариваем, больше общаемся, ребят. Долго это. Больше разговариваем. Армысыздар, құрметті футбол жанкүйерлері, бұл Супербол 3 жобасы біз Қырғызстандамыз, Бішкек елінде және арнайы хедлайнеріміз, біздің арнайы қонағымыз жастарға сенім білдіріп, жастарға үміт отын жағуға келіп отырған Беларусь футболының аңызы Арсенал, Барселона, Штутгарт командалардың жарқын жұлдызы біздің арнайы қонағымыз Александр Глеб. Александр, қош келдіңіз. Біз сізді көргенімізде қуаныштымыз. Жалпы Бішкектесіз, жоба жайлы және дәл осы шаһардағы балалар жайлы не айтасыз? Я рад всех приветствовать. Это действительно удивительный проект. Я считаю, что он вот как нельзя кстати в это время. Это дает возможность всем ребятам, молодым, как говорится, шанс проявить себя, вот, реализовать, получить шанс, идти к своей цели, мечте. Я считаю, огромный респект и уважение всем организаторам, вот, партнерам этого замечательного проекта. Я уверен, что он будет развиваться, уверен, что он будет давать многим ребятам шанс. И уверен, что этим шансом ребята будут пользоваться. Конечно, не все, потому что, как любой труд, это немножко и удача, конечно, спортивное, футбольное качество играют свою роль, но проект удивительный, и дай бог ему развиваться. Енді шыны керек, дәл осы жобалар әрбір балаға үміт отын сыйлайды. Әр жас жеткіншекке керемет мүмкіндік десек те болады. Мүмкіндігін кезінде академиядан өтпеген балалар бар, мектебі жоқ балалар бар, ауладан жүрген. Мысалы, Қырғызстанда қарап отырмыз, ауладағы балалар, олар шын мәнінде ертең кәсіби футболда өзін көрсете алады деп, кәсіби футболда мансабын жалғастыра алады деп сенесіз бе? Да, ну, конечно, на самом деле это исключение. Все-таки профессиональным спортом, когда ты лучше заниматься с детства, но сам факт, что этот проект дарит, знаешь, вот мечту, вот просто прочувствовать этот момент. Вот кто-то, может, когда-то где-то занимался, знаешь, не подошел, там убрали. Но эти ребята как любили футбол, так и любят. Они не перестали, они верят. И этот проект дает надежду, а это дорогого стоит. Да, раскроют себя единицы, но прочувствовать, быть частью вот такого проекта, такого, знаешь, спортивного, где, ну, надежда сбывается. Вот все может случиться. What are you doing? Алейкум салам. Бексұлтан, Супербол жобасына қош келдің. Қош көрдік. Кімге жанкерсің, әлде қатысушысың ба? Мен жалпы Суперболға жанкермін. Суперболдың жақсы өтуіне жалпы керемет мынандай талантты футболистерді таңдап алуына. Суперболдың скауттарын ішінен рухфайтингке шақыратын болса, кім шақырасың? Бір бой жаса десе Суперболдан. Білмеймін, скауттардан шалдары ғой, шалдары бар енді. Соперник көріп тұрған жоқ деп. Ұлан Қонысбаев шығар, ең нормально. Роман Шишкинше. Роман, Григорий. Ұлан Қонысбаев, мен ойымша, нормальный. Рубица етеді. Рубица етеді, да? Дыхалқысы бар футболист қой, кісені жүгіреді. Қашқанға удобно. Өздерінше не жаңалық болады. Өзіңіз сол жүрген, шай ішіп. Мен бар банан мен суши. Сіз алаңнан шықтыңыз ғой, ә? Алаңдап шықтым ғой. Жақсы. Сәттілік. Бексұлтан Супербол жобасының авторы, сценаристі, жалпы 24-7 бөлмелесім. Бұны білгенде мортынды алып келетін ғой. Ибрагимович! Златан отдыхает! Құрғақ бар бай, біреуінкі. Тренер, а есть сухие манишки? Они мокрые просто.
Құрметті көрермен, Супербол 3 жобасының скауты дәл осы жобада алғашынан Алматы шаһардан бері жүріп балаларды іріктеп жүрген Роман Шишкин. Бүгін Бішкектесіз. Бішкектегі кастингтің ерекшелігі неде? Бұл жақтағы балалардың әлеуеті қандай екен біздің елдегі балалармен салыстырғанда? Ну и, наверное, основной момент – это качество футболистов, что мне бросилось в глаза. Мы практически уже всех прокрутили. И, скажем так, не хватает футболистам школы, да, то есть если ребята там в Алматы и в АКТБ попадались даже маленькие, там по 13-14 лет, но видно, что уже с мячом работают, как принимают. Ну, мы в первую очередь на это смотрим, на футбольный интеллект. Вот, здесь очень много желания, вот, но такое ощущение, что, наверное, 90% ребята вот как во дворе играют, знаешь, и с одной стороны, конечно, их жалко, они пытаются, да, себя проявлять и так далее, но это, наверное, проблема, вот, проблема футбола именно в стране, да, что, на мой взгляд, не хватает именно школы. Поэтому мы сейчас постараемся, конечно, выбрать ребят хотя бы на 2 состава, вот, учитывая, что, повторюсь, маленькое количество. Но вот это основной момент, что, наверное, обратить внимание на детско-юношеский футбол именно в этой стране я бы посоветовал руководителям этой страны, потому что, ну, страдает, да, и я так понимаю, что, в принципе, и сама сборная основная тоже особых успехов не имеет. Вот, поэтому здесь вот как профессионал мое такое мнение и совет. Ребят, больше общаемся, больше говорим, больше подсказываем. Да надо же раньше давать! Блин, вот этот мяч надо было. Бішкектегі бірінші турымыз аяқталды. Дәл қазір скауттарымыз ақылдасу үстінде. Скауттар демекші, біздің скауттарымыз Азаматқа сенді, пранк шықты. Аза, самый қызық жері қай жер болды? Кто сильно прям қатты поверил? Қайсысы? Башқы машықтырушы ғой. Алдығы біздің главный тренерлар ма? Главный тренер. Огай Алексеевич? Бардығы, негізінде башқы тренер бардығы. Анан адам шығарыдағы не ең мындай қызығы алар білбейді да. Мен ушу ойлоп жатамын да, чыны келіп өттім бе депчи, екінші тургачы. Чыны келіп өткенде ол болушунча аракет кылдым да, тамаша кылып ойнодум. Ошого карабай кат ойноп койдум да. Катты ойноп койдун ба? Кат ойноп койдум. Слишком ойноп койдум. Болбосо тамашалап ойногом. Ушундай талант экен, эмне кыл дейсиң? Кат ойнойт. Аза, эгер сен биринчи турду өтүп, экинчи турдан да өтүп сен Шымкентке барасың ба десе. Прикинь, Шымкентте жүрсең Суперболда. Пранктың аягы профессиональный карьера болуп кетсе. Пранктың аягы карьераны бүтүрүп атканда болсо, Реал Мадридтен. Шымкентке барсаң, Альмира бар. Мен бар. Альмира барады. Барады, Шымкентте бар. Анда ойлонобуз. В принципе, апама маштам калтырсам, барса болот экен. Азамат Уланов биздин досумуз, биздин бапкер скауттардын барлыгына пранк жасат. Пранк әлі тоқтаған жоқ, әлі де жалғасат. Бұл Қырғызстан еліндегі Бішкек қаласындағы алғашқы тур. Қазір скауттарымыз ақылдасып шешімін айтатын болады. Экраннан алыстамаңыздар. Супербол. Ең үздігі бол. Всем добрый день. Мы в Кыргызстане. Первый у нас день кастинга окончен. Город Бишкек нас принял своей, скажем так, теплой температурой. Было непросто, плюс 20. Да, у нас немного участников пришло. Мы сделали какие-то выводы для себя и, наверное, для будущего. Посмотрим. Вот сейчас будем обсуждать, кто на завтра у нас уже пройдет на большое поле. Да, а еще, кстати, Олег Шерембеков расскажет про ампулы, вот это тоже интересно. Это такой нонсенс. Олег, расскажите, пожалуйста. Да. Подходит ко мне один участник. Мы не слышали это. И говорит, у меня есть 2 ампулы. А я на него смотрю, я думаю, что за ампулы? Колоться, что ли, хочешь? Может, я говорю, что, у тебя болит, что? Он говорит, нет, у меня первый это вратарь, а второй это защитник.
А потом до меня только дошло, что он думал амплуа. А под каким Хотел номером? сказать амплуа, но сказал другое. Давно не бывал в Киргизии, могу так сказать, да. И, честно говоря, такие смешанные чувства в душе, потому что это наши соседи, наши близкие. Там... Перебью. Поэтому ты хочешь сразу улететь сейчас? Спрашивал, да? Да, он мне говорит, я хочу, может, домой мы улетим? Я имел в виду в Бишкек домой. И теперь, короче, как бы такая ситуация, да, но все равно, я могу сказать так, по сегодняшнему дню, да, просмотр он пошел на позитиве, есть там ребята, есть какой-то материал определенный, да, может быть его не столько много, как нам хотелось бы, потому что это зависит еще от количества участников. Конечно. Не всем удалось, может кто-то праздники отмечает, вчера было 1 мая, мы прекрасно знаем, там, как бы эти моменты такие, да. Ну и могу сказать, действительно, там Бишкек гостеприимно встречает. Ну а завтра, я думаю, у нас есть шанс, да, посмотреть всех этих ребят, кого мы отобрали на большом поле. Балалар жағына келетін болсақ, ойыншыларға енді 3 қаланың арасында Бишкек, да? 4-ші қалады ғой енді. Кішкене слабый болып тұр енді балалар, бірақ енді ертең үлкен алаңда көреміз. Просто еще адам аз, да? Адам аз келді, иә, сол үшін еще кішкене не. Бишкек большой город. Аз ақы. Ожидание жақсырақ болды негізі. Даже 180, да? А я хочу нас всех поздравить. Мы открыли для себя 3-ю страну с нашим проектом. Я уверен, что это всего лишь проба пера, дебют в Кыргызской республике. Дальше больше. Я уверен, что мы сюда вернемся. И в следующем году у нас здесь будет 400, через год 600 и так далее. Поэтому набираем обороты. Всех поздравляю. Двигаемся, расширяем нашу географию. Все, до завтра. Спасибо большое. Шон Рахмат. Добрый день. Я очень рад вас приветствовать на этом проекте. У вас появился уникальный шанс проявить себя, и дай бог, у вас все получится. Поэтому, да, я бы сейчас буду объявлять номер. Хотелось бы, чтобы вы выходили сюда. Кого объявили? Номер 11. Номер 33. Номер 18. Номер 10. Месси. Номер 35. Номер 115. Ал достар, біздің Бішкектегі кастингтің бірінші туры аяқталды. Азамат, құттықтаймын. Біздің пранк деген өз жоспарынан шығып кетті. Пранк басқа жақта бұл әні міне деп жүргенде бірінші турдан өтіп кеткен ғой Азамат. Скауттарымыз да атауы сеніп, өз доппен жақсы, владиктер доппен жақсы ойнайды. Бірінші кезеңнен қандай доппен жауап бер? Қандай доппен? Тоғлақ доппен. Тоқ дегенге қандай? Просто бүгін Альмира кішкене өз доптарын тығып кепті негізі. Бұл футбол добымен ойнаған ғой. Білмейді сен доптарын, таныс емес сен доптарыңмен. Пранк өз жоспарынан шығып кетті. Бірінші турдан өтті. Аза, ертең екінші тур. Қалай ойлайсың? Большой поле болады, до конца ойнайсың ба? Жо, мен өз негізіч бірінші турдан өтемді өзім ойлағанда емеспін. Біз пранк қылдық қой, тұрағы. Иә, пранк қой. Жоқ, енді ойнайсың ғой ертең екінші кезең, большой футболды ойнайсың ғой? Ой, мен чоң футбол өткеннен кейін әрекет қылабыз да, бірақ ошол эле пранктың чегинде, бірақ бірінші турда өткенім бір башкача қуанаттым, чынында эле участник болгонсумчу. Жақсы. Онда екінші кезеңде біздің пранкта жалғасатын болады, және де Азамат Улановтың біздің суперболдағы қатысушы ретіндегі футболдағы жолда жалғасатын болады. Екінші кезеңде кездескенше.